Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Орынбеков Бекболат Серікбекұлы өңірге жұмыс сапармен келді. Іссапар аясында Жамбыл индустриалды технологиялық колледжі студенттерімен және оқытушы құраммен кездесті. Кездесудің басты мақсаты мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауын насихаттау және түсіндіру болып табылады. Бекболат Орынбеков алдымен Жамбыл индустриалды технологиялық колледжінің тыныс-тіршілігімен танысты. Білім ордасын аралап, ондағы мамандық иелерімен танысып, мемлекет басшысының 2025 жылда жұмысшы мамандықтарының жылы деп атағанын бас айтты. Сондай-ақ сенат депутаты студенттермен бас қосып, президент жолдауын талқылады. Өздеріңізге белгілі, Қасым-Жомарт Тоқаев елдегі кадр тапшылығын жоюды тапсырған болатын. Өз кезегінде Бекболат Орынбеков осы мәселеге айрықша назар аударды. Одан бөлек елдегі соңғы өзегін жоғалтып келген атом электр станциясын салу мәселесі сөз болды. Сенат депутаты бізге атом электр станциясы қажет деп басып айтты. Бізге атом электр станциясы қажет. Сіздер білмейсіздер, мен сіздерге бір нәрсе айтып берейін. Жалпы Қазақстан бойынша электроқуатымен қамтамасыз ету 222 кәсіпорын жұмыс жасайды. Соның ішіндегі 66% көмірмен. Қалғаны газбен, жаңағы баламалы электр көздерімен, биогазбен. Екінші мәселе, біз осы 23-24 жылыту маусымда өтіп атқан кезде 2,6 мегаватт сырт мемлекеттен сатып алуға мәжбүр болдық. Ол 2. Үшіншіден, біз бүгін таңда жаңағы су станциясын, гидро дейміз, жел станциясын, күн станциясын салып атырмыз. Бірақ сіздер қараңдаршы, қанша мол орын алып атыр. Қанша моған жер керек. Қанша ма ол өзім өніске, балға, адамдарға зияны келтіріп атыр. Ал атом электр станциясын алақандай жер. Жиын соңында қатысушы тарап өз сұрақтарын қойып, тұшымды жауаптарды ала алды. Тахмина Талибжан, Әділжан Сайлаубеков, Азамат Бескенов, 77 News.